Сәлеметсіздер ме 8-ші сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода география пәнінен 3-ші тоқсанға арналған тжб жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: географиялық қабық сфералардың бір-бірімен тығыз байланыста болатын жердің біртұтас және үздіксіз қабығы. А тапсырмасы: суреттер арқылы географиялық қабықтың заңдылығын анықтаңыз. Географиялық қабық заңдылығы зат және қуат алмасу. Дүниежүзілік су айналымы және жер қыртысындағы зат айналымы. Б тапсырмасы: берілген географиялық қабықтың заңдылығына анықтама құрастырыңыз. Зат және қуат алмасу географиялық қабықтағы компоненттердің өзара байланысы тоқтаусыз жүретін үрдіс. Екінші тапсырма: жасыл өсімдіктердің азаюының салдарын анықтаңыз. Қоршаған орта үшін салдары: ауа ластанады, тірі организмдерге кері әсер етеді. Адамзат үшін салдары: адамның денсаулығы нашарлайды, азық-түлік тапшылығы пайда болады. Келесі үшінші тапсырма: мәтінді мұқият оқыңыз. Берілген мәтінді қолданып, географиялық қабықтың құрамы сызбасын толықтырыңыз. 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басында осы географиялық қабық туралы ілім негізі қаланды. Географиялық қабық ілімінің қалыптасуына Гумбольдт, Докучаев және Вернадский еңбектері зор. Географиялық қабық ғаламшарда ең үлкен табиғат кешені болып табылады. Географиялық қабық дегеніміз жер шарының біртұтас қабығы. Оның құрамдас бөліктері: атмосфераның төменгі қабаттары, литосфераның жоғарғы қабаттары, гидросфера, биосфера. Олардың арасында зат пен энергия алмасуы жүреді. Заттар қатты, сұйық, газ тәрізді. Энергияны күннен алады. Зат пен энергия айналымы: ауа айналымы, су айналымы, биологиялық айналым. Жер қыртысындағы зат пен энергия айналымы үздіксіз тізбекті құрайды. Осы суретте атмосфера, литосфера, биосфера, гидросфера болады. Келесі төртінші тапсырма: дүниежүзі халықтарының ұдайы өсу типтері картасын қолданып, сұрақтарға жауап беріңіз. Ұдайы өсудің бірінші типіне жататын шетелдік Еуропаның бір мемлекетін анықтаңыз. Бұл Испания. Ұдайы өсудің екінші типіне жататын Африканың бір мемлекетін анықтаңыз. Нигерия. Ұдайы өсудің бірінші типіне жататын шетелдік Азияның бір мемлекетін анықтаңыз. Қытай. Ұдайы өсудің екінші типіне жататын Оңтүстік Американың бір мемлекетін анықтаңыз. Бразилия. Келесі бесінші тапсырма: берілген кестедегі елдердің табиғи өсуін бағаналы диаграммада көрсетіңіз. Сіздерге диаграммада бәрін көрсетіп қойдым. Оман табиғи өсу пайызы 49%, Ирак 36%, Кот-д'Ивуар 35%, Украина -6,2%, Ресей -5,2%, Белоруссия 4,0%. Алтыншы тапсырма: картаны қолдана отырып, елдерді демографиялық проблемалары бойынша жіктеңіз. Ұдайы өсу коэффициентінің жоғары болуына байланысты азық-түлік жетіспейтін елдер: Чад және Орталық Африка Республикасы. Ұдайы өсу коэффициентінің жоғары болуына байланысты жердің дауы туындайтын елдер: Қытай мен Үндістан. Ұдайы өсу коэффициентінің төмен болуына байланысты ұлттардың жоғалып кету қаупі туындайтын елдер: Франция мен Германия. Келесі жетінші тапсырма: табиғат ресурсының таралы картасын қолданып, жанғыш пайдалы қазбалардың әрқайсысына қатысты ірі қоры бар үшкен орнын жазыңыз. Көмір: Руф бассейні ГФР-да, Донецк Украинада, Қарағанды бассейні Қазақстанда. Мұнай: Парсы шығанағы Гаварда, Каспий маңы ойпаты Қашағанда, Каспий маңы ойпаты теңіз. Газ: Жаңа жол Қазақстанда, Астрахан Ресейде, Парсы шығанағы Иран Катарда. Келесі 8-ші тапсырма: А тапсырмасы: Ұлыбританияның 2016 жылғы халық санына байланысты деректерін пайдалана отырып, ел халқының жалпы өсімін есептеңіз. Туылған адам саны 819.401. Содан қайтыс болған адам санын аламыз. 595.397 алғанда
халықтың табиғи өсімі шығады. Халықтың табиғи өсімі 224,04 адам. Келген адамдар саны 600 мың адам, кеткен адамдар саны 270 мың. Сонда көші-қон бойынша халықтың өсімі 330 мың адам. Халықтың жалпы өсімі 2016 жыл бойынша 554,04. Осы халықтың табиғи өсімі мен көші-қон бойынша халықтың өсімін бірге қосамыз. Б тапсырмасы: Ұлыбритания халқының саны қандай көрсеткіш есебінен көбейіп отырғанын анықтаңыз, себебін түсіндіріңіз. Халық санының ұлғаюы көші-қон ағынының есебінен көшіп-қонушылар үшін ел экономикалық тұрғыдан тартымды ел. 9-шы тапсырма: өз аймақтарыңыздағы табиғи ресурстың бір түрін алып, төмендегі жоспар негізінде талдаңыз. А тапсырмасы: табиғат ресурсының жергілікті жер үшін маңыздылығына бір дәлел келтіріңіз. Мұнай әлемдік экономика үшін нөмір 1 отын болып қалады. Қазіргі таңда мұнай өміріміздің және еліміздің экономикасының маңызды бөлігіне айналды. Б тапсырмасы: табиғи ресурстың жергілікті жердің экономикасын дамытудағы үлесіне бір дәлел келтіріңіз. Мұнай еліміздің экономикалық дамуында маңызды рөл атқарады. Мұнай ел бюджетіне түсетін салықтың едәуір бөлігін құрайды. С тапсырмасы: пайдалану кезінде қоршаған ортаға әсерін бір мысалмен жазыңыз. Қоршаған орта ластанып, өсімдіктер мен жануарларға зиянын тигізеді және мұнай қалдықтары атмосфераға, суға, топыраққа шығады. Д тапсырмасы: мұнай өндіру кезіндегі әсеріне экологиялық баға беріңіз. Мұнай өндіру және тасымалдау кезінде Каспий теңізі мұнаймен ластануы. Е тапсырмасы: экономикалық маңызы мен экологиялық әсерін салыстырып қорытынды жазыңыз. Мұнайдың пайдалы жағы да, зиян жағы да бар. Мұнай елімізде экономикалық тұрғыда өте маңызды, бірақ та мұнай экологиялық тұрғыда орны толмас үлкен зиян тигізеді. Осымен ТЖБ тапсырмалары аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, видеоны достарыңызбен бөлісе кетіңіздер.